Италиялық Il Journal қазіргі қоғамдағы адами құндылықтар туралы жазады. Басылым бұл рухани құндылықтардың экономикалық дағдарыстанда маңызды екендігіне сенімді. Бұған Еуропаның христиандықтан арылғаны түрткі болыпты. Оның себептері де белгілі. Әлеуметтік бетбұрыстар, дін ұстанбайтын еуродақ және иммиграция. Тұтас ғасыр бойы Еуропа құрлығында тынымсыз жүргізілген дехристианизация процесі соңғы кездері күшейіп кетті. Діни наным сенімді әлсіреткен бұл үдерістің кесірінен шіркеу қызметкері болуға талпынған дардың қатары да айтарлықтай азайып отыр. Деп орын алған проблемаларға тоқталған автор, бүгінде валюта, қаржы мен экономиканың күллі Еуропаны біріктіруші күшке айналып, экономикалық емес құндылықтардың тамырына балта шапқанын жазады. Еуропадағы христиандық сенімнің әлсіреуіне Африкадан ағылған иммигранттар нөпірі де әсер етуде. Бұл келімсектердің басым көбісі мұсылмандар болып отыр. Осы бір маңызды факторға Рим папасының орынтағынан әсілі еуропалық емес Бергольенің сайланғанын қосыңыз. Барған сайын ушығып бара жатқан бұл мәселе діннен бөлек азаматтық және тұрмыстық саланы да қамтиды. Еуропа христиан дінін басқа дінге айырбастамайды. Кәрі құрлықта бар болғанын діннен бас тарту процесі орын алып отыр. Еуропалық одақтың діни наным сенімнен бас тартуы тұңғиыққа бойлағанмен бірдей деп аяқтайды автор мақаласын. Латын Америкасындағы сөз бостандығы «Ла Национ Аргентина» басылымы жуырда Латын Америкасы мемлекеттерінің билік тарапынан қысымға шырағаны туралы баспасөз бетінде жарық көрген деректерді тексеріп көруге тырысыпты. Халқаралық Freedom House құқық қорғау ұйымының әлемдегі баспасөз бостандығы туралы жыл сайынғы баяндамасында латын америкалықтардың тек 2% ғана сөз бостандығы қорғалған мемлекетте тұратын айтылады деп жазады басылым. Баяндама авторларының пікірінше дүниежүзі бойынша баспасөз бостандығы көрсеткіші соңғы 10 жылда ең төменгі деңгейге дейін құлдыраған. Тіпті Ақштың өзінде де жағдай мәз емес. Бұған Ақш үкіметінің тыңшылықпен айналысқаны туралы құпия ақпаратты қоғам назарына ұсынған Эдвард Сноуденнің әрекеті себеп болғаны анық. Латын Америкасында баспасөзге ерік берілген бар жоғы 3 мемлекет қана бар екен. Олар Коста-Рика, Уругвай және Суринам мемлекеттері. Бұл елдердің халқының саны Латын Америкасы тұрғындарының тек 2% ғана құрайды, дейді баяндама авторлары. Тәуелсіз бақтарды оқып көріп хабарлатындай мүмкіндігі бар латын америкалықтардың жалпы саны 2%-дан асуы да мүмкін. Ал Week журналы өз оқырмандарына жұмбақ жасырыпты. Германия азаматы және бір дойчландық, сакстық азамат пен Тюскланд тұрғыны, сосын тағы бір неміс барлығы бір бөлмеге кіреді. Бөлмеде қанша адам бар? Олардың барлығы да бір адам екенін айтқан басылым жұмбақтың жауабын өзі шешіпті. Америкалық басылым бір елдің атауы түрліше аталатынына осылай қызығушылық танытып отыр. Қазіргі Германияның аумағына кіретін кейбір өлкелердің тұрғындары ежелгі неміс тілі деп аталатын тілде сөйлейді. Дютиск деп аталатын бұл сөз халықтық деген ұғымды білдіреді. Уақыт өте келе көптеген тілдердің дыбысталуы өзгеріске ұшырады. Қазіргі неміс тілінде бұл сөз «дойче» деп аталады. Алдат пен өзге де скандинав тілдерінде «тиск», ал италиялықтар үшін «тедеске» деп дыбысталады. Алайда германдықтарды қазіргі атауымен ешкім айта бермейді. Римдіктер келгенше Францияны мекендеген галдар өздерінің шығыстағы көршілерін «джомани» деп атады. Бұл сөз гал тілінде «көрші» әрі «шулы» деген екі ұғымды білдіреді екен. Басылым атауы бойынша алфавит мен іздеп табу қиынға соғатын елдерге де тоқталады. Солардың ішінде Нидерланды, Қытай, Үндістан, Корея, Финляндия, Англия және Жапония мемлекеттері де бар. Мысалы, жапон тілінде Жапония сөзі «ниппон» деп айтылады. Бейресми «нихон» қуат көзі деп те атайды. Ал біз ол елді Жапония деп неге атаймыз? Себебі Марко Полоға қытайлық саудагерлер «қуат көзі» сөзінің Қытай тіліндегі аудармасын айтыпты. Дыбысталуы бертін келе өзгеріске ұшыраған «чипангу» сөзі «джапанға» ауысты. Бейтаныс адамдармен қалай сөйлескен жөн болады? Нью-Йорк Таймс басылымы бөтен адамдармен тілдесудің пайдалы тұстарын зерттеген ғалымдар Элизабет Дан мен Майкл Нортонның мақаласын жариялапты. Адамдармен көбірек тілдесу интроверттер мен экстраверттер үшін де оңды әсер қалдырады екен. Айта кетерлігі, бұрын соңды көрмеген адамдармен тілдесу бұрыннан білетін ет жақын таныстармен сөйлескеннен де қызықты болып шықты. Осы сөзге мысал ретінде авторлар тәжірибеде жасап, метрода, электричка вагондарында, көшеде бейтаныстармен байланыс орнатып дидарласқан. Осылайша бөтен адамдармен амандасу арадағы ыңғайсыздық сезімінен арылтып, сәйкесінше олардың да сізге деген көзқарасын жақсарта түсетіні анықталды.